Шоу-бизнес жаңалықтарын асыға күтетін көрермендерімізге жалынды сәлем. Эфирде айтпақшы бағдарламасы. Сіздермен бірге әдеттегідей Салтанат Сайранқызы. Сүйінші, әнші, актриса Әсем Жакетаева тұрмысқа шықпақшы. Кез келген қыз баланың арманы жаратанып тұрмысқа шығу емес пе? Суперстар кезет жобасымен танылып, бүгінде бірнеше фильмде рөлдерді сомдап жүрген Әсем Жакетаева енді келін атанбақ. Өнер иесінің болашақ жары «Выходи за меня замуж» деп торттың жанына жазылған сөзбен жүзікті сыйға тартыпты. Жүрегінің қалауы болған жігіттің бұл ұсынысын әлеуметтік желі арқылы «Мен бақыттымын» деп сүйіншілетті. Айтпақшы, естеріңізде болса, Әсем осыдан 3 жыл бұрын актер, режиссер Жандос Айбасовпен көңіл жарастырып, үйленетіндерінде жасырмап еді. Тойдың уақытына дейін белгілеп қойған қос ғашықтың араларында не болғаны белгісіз, әйтеуір той болмай қалған. Аузы күйген нұрлеп шетінді қағида ұстады ма, Әсем бұл жолғы жаңалықтың басты кейіпкерін құпия ұстауда. Ресей жұлдыздарынан жағымды жаңалық. Әнші, тележүргізуші, әртіс, сондай-ақ Виагра тобының бұрынғы солисі Анна Седокова Мұстафа жүлдесінен қызыл кілемде қазақстандық дизайнердің қолынан шыққан көйлекпен жүріп өткісі келетінін жасырмады. Астана қаласында Мұстафа жүлдесі өтеді. Сол кешке ресей әншісі Қазақстанда туып өскен дизайнердің көйлегін киіп шықпақ ниетте. Өзінің инстаграм парақшасында әнші былай деп жазып қойыпты. Мен үшін марканың өлшемінен көрі, дизайнердің таланты мен образға дөп түсуі әлдеқайда маңызды. Сондықтан сіздерден ұсыныс күтемін. Осы парақшама немесе профайлдағы поштаға сүйікті дизайнерлеріңіздің аты-жөнін жазыңыздар. Қызыл кілемдегі образымды бірге жасайық дейді. Атап өтсек, әншінің бұл постына 32 мыңнан астам лайк басып, мәтіннің астына мыңнан аса пікір қалдырылған. Әншінің фанаттары қазақстандық дизайнерлерден Найбай Күчуков, Ая Бапани, Құралай Нұрқаділова, Айнұр Тұрысбек және Аида Кауменовалар таңдауға кеңес беріпті. Енді Аннаның қандай образда, қандай көйлек киетінін, қай дизайнерді таңдаған жақын арада білетін боламыз. Айтпақшы, естеріңізге сала кетейін, Мұстафа гравитация жүлдесін жүргізу ресейлік Ксения Собчак, Максим Галкин, Лера Кудрявцева және Андрей Малаховқа бұйырыпты. Ал барлығы асыға күтіп жүрген Мұстафа жүлдесіне атақты Музарт тобының жігіттері бармайтынын айтты. Алаштың аяулы азаматтары Мұстафа сыйлығына әуелден қарсы екендерін әлеуметтік желі арқылы білдірді. Музарт тобының әншісі Сәкен Майғазиев өз парақшасына былай деп жазыпты. Құмбатты 4-ші билік өкілдері, даттарыңыз орында, сауалдарыңыз салмақта. Жауап береміз. Қазақ үшін сөйлеуден тартынған кезім болған емес. Премияның өзіне әуелден қарсымын. Музарттың атынан айтайын, біз бармаймыз. Премиясы өзіне. Ол қазақтың Музартқа деген махаббатынан биік емес. Қазақтың мәдениетін, халықтың музыкасын, дәстүрлі әнін дәріптеу міне бізге осы абырой. Менің және Музарттың айтары мынау: қазаққа пайдаң тимесе, жөніңе жүр, зияның тимесін, деді. Сәкен ағаның бұл пікірін қолдаушылар қатары артып, репост жасаушылар да көбейді. Ал қазіргі уақытта Астанаға ресейдің өнер жұлдыздары келе бастады. Алғашқылардың бірі әнші Диана Гурцкая болды. Сондай-ақ ресейлік шоу-бизнес жұлдыздары әлеуметтік желілерде Астанадағы кездесуден алған әсерлерімен бөлісуде. Айтпақшы, Нұрболат Абдуллиннің жаңа бейнебаянын көрдіңіздер ме? Жоқ десеңіздер, онда жаңа туындысын бірге тамашалайық.
Кешкі кездесу бағдарламасына қонаққа келген әнші, актриса, әрі жас продюсер Мөлдір Әуелбекова түсірілім барысында көңілі босап, көзінен аққан жасты тия алмай қойды. Оның себебі неде екен? Бұл бағдарлама тастандылар тағдыры деген тақырыпта болған. Ешкімі жоқ жетім жесірлер келіп, ата-анасы өмір сүрдің қандай қиын болатынын айтты. Әке-шешесі жоқ бүлдіршіндердің қиналып, сағынып, зарыққандарын жүрегіме сезіп, көзімен көрген Мөлдір, бағдарлама басталғаннан аяқталғанға дейін жылаумен болды. Мөлдірдің көз жасы шынайы екеніне күмән жоқ. Себебі ол кинода болса да, бұл жағдайды бастан өткеріп көрген. Олай дейтініміз, бір кездері Мөлдір Баян Есентаеваның «Ғашық жүрек» фильмінде жетім қыздың рөлін сомдағанын білеміз. Айтпақшы, өнер иесінің фан-клубында бір арманы жазылыпты. Ол болашақта жетімдер үйінен бала асырап, қамқорлығын алмақшы екен. Қайырымды іспен айналсам деген ойыңыз жүзеге ассын, Мөлдір ханым. Аманат. 18-ші ғасырлардағы қазақ тарихының зұламаты баяндалған фильм жарыққа шықты. Бұл белгілі тарихшы Ермұхан Бекмахановтың деректері негізге алынған кинокартина. Бұл тарихи кинокартинаның режиссері, сценарий авторы Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Сатыбалды Нарымбетов. Тарихшы Ермұхан Бекмаханов өз заманында сталиндік қуғынды көрген жандардың бірі. Фильмнің желісі бірнеше уақыт аралығын қамтиды. Нақтырақ айтсақ, қазақ даласындағы 19-шы ғасырдың орта тұсы, Кенесары ханның тәуелсіздік жолындағы күресі, 20-шы ғасырдың ортасы және 60-шы жылдардың соңы көрсетілген. Фильмде басты кейіпкер, яғни Ермұхан Бекмахановты Берік Айтжанов сомдайды. Кенесары хан рөлін Санжар Мәдиев ойнайды. Қазақ халқының болашағына алаңдаған фильмдегі әр кейіпкердің тағдыры өз заманында суреттелсе, олардың алға қойған мақсат-мүдделері бір: ар-ождана берік болу және өз халқының бостандығына қол жеткізу. Аманат фильмін көру баршаға аманат. Көрген халық ең сапалы шыққан және қазақтың нағыз шынайы өмірін суреттеген кинотуынды деп баға берді. Бүгінде эстрадамызда жақсы жетістерге жетіп жүрген әнші Луинаның шығармашылығы тағы бір бейнебаянмен толықты. Ән «Қалайша» деп аталады. Көріп бірге бағасын берейік. Қалайша, алыстағы жолымыз қосылмай, өзбесем, тапаймын.
Украинаның жақын арада түсілген екінші бейнебаяны. Өткен бағдарламада тұсау кесілген бейнебаян «Скажи» деп аталады. Ол бейнебаянға көрермен тарапынан көп сын айтылды. Дегенмен әнші мойымай, тағы бір туындына жарыққа шығарыпты. Қазіргі уақытта әлеуметтік желілердің ішінде барлығы Инстаграмды жиі пайдаланады. Тіпті не ішетінін, не киетінін, қайда баратының бәрін-бәрін сол желі арқылы білетініміз рас. Енді біздің шоу-бизнес өкілдерінен осы желіде кім көп белсенділік танытып жүрген екен? Қараймыз. Тізімде көш бастап тұрған танымалдылардың бірі белгілі продюсер Баян Есентаева. Дәл қазіргі уақытта продюсердің 777 мың оқырманы бар. Күнделікті тірлігін оқырмандарымен жиі таныстырмаса да, жасалып жатқан жұмыстарымен жетістікке жетіп жүрген жобалар жайында айтып отырады. Екінші орында тұрған белгілі айтыскер ақын Айнұр Тұрсынбаева. Оның да жастарға айтар ақыл кеңесі жеткілікті. Оқырманы 243 мыңға жуық. Денсаулыққа, әдемілікке қатысты жазбаларды жиі салып, оқырмандарының алғысына бөленіп жүргені рас. Ел назарынан тыс қалмайтындардың арасынан әнші Сәкен Майғазиевті атап өтуге болады. Оқырманы 440 мың. Концерт, мерекелік жиындар қазақтың тойында болсын, Сәкен ағамызды байқамау мүмкін емес. Парақшасын ашып қарасаңыз, халықтан биік емес біз деген тұрақты ұстанымынан тайған емес. Елде болған елеулі дүниелерді уақытында жеткізіп, оқырмандармен бөлісіп отыратындардың қатарында белгілі журналист Асхат Садырбай да бар. Қоғамда қызу талқыға түсетін өзекті мәселелерге де бейжай қарамайды. Өнер жұлдыздарына қызықты айдарлар дайындап, жаңалықтарын жедел жеткізіп жүрген жайы бар. Оқырманы 141 мың. Айтпақшы, қазір тележүргізуші Стамбул қаласы. Оны да осы Инстаграм парақшасы арқылы білдік. Ал бейтарап пікірлер әлеуметтік желілердің ішіп жеммен өсек аяңның алаңын айналып баратынын жазады. Мінекей құрметті көрермендер, бізге берілген 15 минутта өте шықты. Жұлдыздарымыздың жағымды жаңалығы көп болсын деп, хабарымыздың бүгінгі санын аяқтаймыз. Келесі кездескенше, сау-саламатта болыңыздар!